Қайырлы күн достар, мен есім Балжан. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын чак-чактың рецептімен бөлісемін. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа, сода және де ұн қажет болады. Алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды жарып аламыз. Содан соң үстіне шым-шым содамызды саламыз және ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Алдымен қасықпен араластырып, содан кейін қолмен жұмсақ қамыр илейміз. Сіздер де осылай істесеңіздер болады. Қамырымызды жақсылап біркелкі етіп илеп аламыз. Егер де араларыңызда менің каналыма тіркелмеген адамдар болса, каналыма тіркеліп алыңыздар. Енді илеп болдық, бетін жауып 10-15 минутқа қалдырамыз. Қамырымыз 10-15 минут тұрғаннан кейін жұқа етіп қамырымызды жайып аламыз. Қамырды жұқа етіп жайып алдым. Енді қамырларымызды кесеміз. Алдымен осылай пышақпен ұзын әрі жіңішке етіп кубиктап кесіп аламыз. Барлығын видеода көрсеткендей жасаңыздар. Қамырдың барлығын осылай кіші бөлшектерге бөліп шықтым. Енді дайын болған қамырларымызды қызып тұрған майда 5-10 минуттай қызарғанша қуырып аламыз. Чак-чактар өте қытырлақ әрі дәмді болып шығады. Енді чак-чактарымыз қызарғаннан кейін барлығын майдан сырғытып ыдысымызға аламыз. Барлық чак-чактарымызды осылай кезек-кезек қызарғанша пісіріп аламыз. Мінекей барлығын пісіріп алдым. Енді үстіне сгущенканы құйып, қасықпен немесе қолмен араластырамыз. Егер чак-чактарыңыз қатты тәтті болсын десеңіздер, онда сгущенканы көптеу қоссаңыздар болады. Мінекей біздің чак-чактар осылай болып шықты. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін, ал ас болсын. Өз отбасыңызды тәтті тағамдармен қуанта беріңіздер.